Елімізде 1-ші қыркүйек білім күні болса, ата-аналар үшін өлім күні десек болады. Себебі осы уақыттарда оқу құралдарының бағасы пиздец қымбаттайды. Базар маңында түрлері ет болып кеткен ата-аналардан сұхбат алып көрдік. Бүйтіп Қытайға жақын болғанның ішіне сиын бар ғой. Вроде біз ат Қытайдікі, бірақ бағалары американскийна. Кеше мен үйімді қызым ұзатқам. Соның дүниесі арзанға түсті мына япашамайтын мектепке дайындығынан бар емес па? Зай болып қаншама ақша кетті бар емес па ше? Е, зай болып болды ғой енді. Сіздің балаларыңыз бар ма? Мысалы мен 3 балам бар. Жылда кредит алып дайындаймыз осыларды мектепке. Биыл еще кредит шықпай қалды. Машинамды сатып оқушылар дайындап, балаларымды дайындап отырмын. Енді не істейміз енді? Балалар үшін ғой бәрі осы жүргеніміз. Мен қойызын айт, ендігі жылы не болатынын, үйімді сатамыз походу Алматыда. Соны қаңғып жүреміз бәріміз. Бұл негіз таза бизнес қой жігіттер. Адамдардың немене шу шығарып жатқанын түсінбеймін. Саудада өз сезон деген нәрсе бар. Сезон екі ақ рет келеді. Августта біз констовар сатамыз, қыста елка, салют, анау мынау. Оны адамдардың ренжуі бұл жерде бір орынсыз деп ойлаймын. Көбірек жұмыс жасау керек қой онда. Ақшаң жетпей ма, жұмыс жаса. Жігіттер, мынау менің артымда тұрған торговый центр өзімдікі. Түсіндір, қонаққа кірейік. Оқу құралдан бөлек мыңсан киімді ойлайын деп ата-аналардың әбден зайбал шыққан 3-4 баланы бірдей мектепке дайындап отырған ата-аналарымызға бекем болды деген басқа амалымыз жоқ. Кристина Пеналова, Айнур Дәптерова, ПТК арнасы, Алматы.